Баршаңызға қайырлы күн. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте оңай капустадан жаздық салат түрімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Ең алдымен өзімізге қажетті заттарды дайындап аламыз. Бізге капуста, қияр және де жүгері қажет болады. Ең алдымен капустамызды турайтын боламыз. Капустамызды ұсақтап тураймыз. Осылай қатты жерін алып тастасаңыздар болады, немесе солай турай берсеңіздер болады. Капустаны ұсақтап турайтын болсақ, біздің салатымыз өте әдемі және де жеуге ыңғайлы болады. Өте оңай және де тез дайын болатын салаттың түрі, сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Осымен біз капустамызды турап болдық. Енді келесі қиярымызды турайтын боламыз. Қиярды да дәл видеода көрсетілгендей етіп, ұзынша етіп турайтын боламыз. Құрамын міндетті түрде описанияға жазып қалдыратын боламын. Егер сіздерге бұл құрамы, яғни мөлшері аз болып жатқан жағдайда, сіздер 2 есе көбейтіп жасасаңыздар болады. Менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта басқа да көптеген рецепттермен бөлісетін боламын. Осымен қиярымызды турап болдық. Енді оны ыдысқа салып, оның үстінен дәміне қарай тұз салатын боламыз. Енді ең соңында жүгері салатын боламыз. Жүгерінің қалауларыңызша барлығын немесе жартысын қолдансаңыздар болады. Оның үстіне 5 қасық майонез салып, барлығын араластырамыз. Жақсылап араластырып болғаннан кейін, осымен біздің салатымыз дайын болды. Енді оны ыдысымызға салып ұсынатын боламыз. Осымен біздің жаздық өте оңай, құрамы 3 қана заттан тұратын салатымыз дайын болды. Видеоны соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.